Millet телеканалында хабарлар студияда Эльмаса Блакимова. Ассаляму алейкум. Вешімдегі дақаға бөлі мәлімат. Ахмеджетнің яны микрорайонларындан бірісіне декабрьның 20-сіне жекі бала бақчасы açılacak. Бұақта Қырымда әмелге кечірілген инфраструктур лейхаларының кетишатына бағышланған топлашуда белі олды. Объектлер енді 100%-ға азыр. Бұндан да ғайры Қырым пайтақның абаналаштырылығы мевзусы музакере етілді. Декабрьның ортасына же меркези автовокзалының янында бақчаны тәртіпке кечірмек керек. Ишлері епсі мейданларында алып барыла, ләкин құруcılarının sayısı аз. Ишлерінің көлеміне uygun келмей мудетлер бузылмасы мүмкін. Везде, где, коллеги, я найду в данном случае, что срыв сроков был обеспечен перепиской, не нужно никому, но там кто-то кому-то гонял письма, бумаги, там вместо того, чтобы встретиться, поехать, соответственно, с исполнителем конкретным, переговорить, что нужно сделать. Коллеги, точно так же оценка будет действия должностных лиц крайне негативно, будут поставлены всем неуды, ну и соответствующие за этим ситуации. Уже договорились, и еще раз повторяю, залог успешной реализации мероприятия – это доведение информации об отставаниях своевременное в течение не позже 3 дней до тех должностных лиц, которые принимают решения. Хакимиятның незаретінде емде молодежная ве қолчы көйлерінде ке ел қысымның проектны яратытмақтыр. Түш қызметші график бойынша экспертиза кечірмеге, епсі хаталарыны түзетмеге сөз берді. Құруcılık ішлеріні келечек сене башламаға ниетленелер. Бүгін Ахмеджеттікі Гагарина паркында білгісіз аскерінің қабыры яндaki даймет. Ешке чечеклер қойылды. Матем нахмелер иле шерінің сәкенлері ветеранлар, емде Қырымның ребері дайми атеш яндaki мирасимде іштирак еттілер. Русия Федерациясы ве Қырым Жұмхуриетінің гимнлері яңғырған сон. Топрағандан огынде арбит қызметшілер ве кадетлер тантанылы марш еле кечтілер. Мирасимның іштиракчілері арасында Қырым Жұмхуриетінің елбасшысы Сергей Аксенов болынды. Бақчасарайда есе вақта памяти поколения адлы ватан перверлихасының ғалиплеріні тақдирледілер. Конкурста 8-11 сыныфларда оқыған еді бенге яқын талебе іштирак етті. Олар 400-ден зияде мескен ерде яшайлар. Лейханың ғалибі Бақчасарайдаки Андреев адына гимназия олды. Ярмадада территориясында тедбір илк сефер кечірілі, амма оны анониви етмеге сөз берелер. Пост номер 1 будет существовать на постоянной основе. Мы просто сделали старт в этом году, а он будет продолжаться до тех пор, я думаю, пока мы будем хранить в своих сердцах память о героев, которые отдали свои жизни ради мирного неба над головой, ради нашей с вами счастливой жизни. Білгісіз аскер күні ел декабрның 3-інде қайт етілі. Бұл күні мемлекетімізде яды оның сынрыларынан тыш арби әрекетлерде ләк олған Русия ве Совет аскерлері аналған. Кележегі парлақ олған тарап Қырымның ең бұйық еді қойы районы адамдан инкишаф yolunu девам ете. Көйге қас олған меселелер де бар әлбет içimlik su yetişmi, yaşlar az, eglenceler yok. Şarkı yalı kenarında көйдеки yaşayış hakkında bazım lefhamaz. Башқа бір Қырым, әскелік ве дүлберлік ян-янаша келген ажайып ер еді қою района. Оның кичік көйлерінде мисал оларақ, Давуд әлі көйінді әлінің сайысы бинден зияды олмасы серек расткелі. Меселелер бір кішіге еті, ама ерлі сәкелер оларны бераберлікті чезмеге алыштылар. У нас на сегодняшний день 2 улицы без водовода, хотя у нас есть сметная документация, экспертиза, все есть, кроме как денег. А так все нормально на территории поселений, все живы, здоровы, люди не жалуются. Бу мектеп көйде çalışmaға адам етішмегені таздықлай. Мында 600 бала оқый біле. Ама мектеп талебелерінен тек ярыға толу. Муэссисенің ғұрыры ашхане одасы, дерді есе спортзал. Это, конечно же, намного меньше проектной мощности, но тем не менее в последние годы детское население растет, и надеемся, что в будущем у нас будут классы наполняться. Сыныфларда талебелер етішмегені бұ ерлерінің эсас меселелерінден бірідір, деп саялар Қырым парламентінің мебуслары. Школы заполнены только на 30%. Это, конечно, не есть нормально, потому что полупустые залы, полупустые классы, нужно село восстанавливать, чтобы определенная позитивная тенденция уже пошла. Коронавирус далғаларына қаршы күрешіні ерлі фельдшер Эбанай ноқтасы да алып бара. Қожалықта эки кіші чалыша, одаларны жиштырған қызметчі қадын ве мудир. Где-то кого-то здесь стараемся лечить, кого-то отправляем
где-то кому-то скорую вызываем, где-то сами управляемся. Всякое бывает. Ну, справляетесь? Ну, справляемся. Где не справляемся, скорая помогает. Яныш тақыл көйінді клубның алыт бетерден бетер. Eglenjeu мерkezini yıkmak kerekler. Ama onun yerine başkasını biraz beklemek gerek olur. Көйінің ayrı gururu bu abideler. Olar mında çok. Misal olarak bu Karaman Tatyana Kasterina'nın büstü. Onu endi abadanlaştırdılar. Endi başkalarına para bekleyler. Вот у нас сейчас по ФЦП программа пошла. Нам дали 1 950 000. Сейчас вот до Нового года мы должны поставить ограждение на памятник. И на следующий год нам дают на благоустройство 8 миллионов. Bu rezervuarның içine 23 bin pelingaz balığı sığa. Deniz hayvanları tetkikatının oğraşan merkez rayonda esas işhanelerinden biridir. Umumin alganda ise 7 koyu Kırımda oge ketkenlerden biridir. O en büyük olğanı bez beli. Mında 3000 kvadrat kilometr yerde 60 binge yakın adam yaşay. İmkanlar da oldukça fayda getirmek gerek. Bu kullanılmagan turistik imkanlardır. Yerli hakimiyetke bu yönelişte çalışmağa avale berildi. Ayşe Şulakova, Taras Brezitski, Dmitriy Nizavoy, Millet için 7 koyu rayonu. 30 dakikada 30 sual esas uruşlar, karamanlarının cesaretleri ve belli harbi yolbaşçılarının omurunda esas vakıalar Ulu Vatan Cenk'nin tarixi boyunca test böyle oldu. O Kırım Mühendislik Pedagogika Üniversitesi'nde geçirildi. Test üniversitetinin studentlerini, siyasetçilerini ve cemaat erbaplarını birleştirildi. 200'den ziyade adam Ulu Vatan Cenk hakkında belgelerini sınadılar. Акция ilk sefer geçirildi. İştirakçılarının ekseriyeti ona onaytlı онлайн форматта қосылдылар. Российская Федерация, наверное, одна из тех немногих стран сегодня, которая очень серьезно чтит свою историю. И в тот период, когда в мире, в известных нам странах памятники сносят, в нашей стране, и в Крыму в том числе, памятники нашим героям возводят. Testni geçkenler arasında Vladimir Babkov, Kırım Devlet Şurası'nın reisinin muavini birinciler sırasında hepsi suallerge cevap verdi. Bu yarış degilmında tarih bilgileri az ya da çok olgalı teşkirilmey. Bu da çok şey bilmege ve galibe mirasına yakınlaşmağa bir imkandır. De memur elbet her şeyini bilmek mümkün değil ama tuğan yurtımız hakkında bilmek gerekmez. Всегда в тестах я ищу вопросы, которые касаются Крыма. Сегодня там проскочила фамилия Володи Дубинина, да, это наше, скажем, имя, крымское имя. Мы часто ищем там имена Вити Коробкова и так далее. Когда мы смотрим на федеральные тесты и видим там Крым, мы сразу же обращаем внимание на то, какой вклад внесла наша республика, наш полуостров в разгром фашистов. Полуостров, в котором 2 города-героя, полуостров, в котором город воинской славы, полуостров, в котором было развернуто массовое партизанское движение. Көрбекул көйінлікі тарихи объект resmileştirilecek. Birincisi, Kademi mezarlık o yerde sürgünlük kurbanlarına abidey yerleşi. İkincisi, Aziz Yer Devlet Babanın mezarı. Tafsilatlar bazımlıkımızda. Көрбекул койының янында Улы өзенінің сақ тарafında юзум бақчаларының янында мұсылманлар ажылыққа келген Азиз Ер бар. Бұл Девлет бабаның мезары. Койның сакені Мустафа Девлетов тариф ете ки бұл ерақта қартанасы тап сүргінлікті олғанда айта еді. Ватанға авдет олған сон Мустафа ағаның ана бабасы Азиз Ерні көстерділер. 12 ел евелсі көйдешлерінің біраберлікті бұл Азиз Ерні ғайрыдан темізлеп, территорияны абыданлаштырдылар ве абиде тікледілер. Ана қойдық ауында палатка, балабан ауылы бочка, onun için apilka toldurduk. Ana başladık bismillah deyip, ballar er taraftan geldi, çoksu bedava işlediler. Efsane boyunca bu yerde Aziz Devlet adlı musulman Safdaş yaşagan. O bu yerlerge peygamberinin sözünü yetkizgen. Kırım tatarlar arasında onu pek hürmet etkenler. Bunda kep hayvan soyulgan, dualar yapılgan, çok hastalık geçip gitken okulgan son. Onun için pek devletli Aziz Baba yardım etereken o dualar okulup bu hastalıklardan. Şimdi sakinlerinin esas vazifesi toprak damartasını resmileştirmek ve Aziz Yerni arxeologik miras reyestrine көрсетмектір. Буриджанин олар Devlet Думаның мебусына Руслан Бальбекке мураджат еттілер. Первый путь – это изучение архивных документов, средневековых карт, шурфирование и любые изыскания, то есть земельного характера, запрещены. В качестве следующего шага это визуальный осмотр территории, это какие-то памятные
определенные знаки, любые свидетельствования о том, что на этой территории было захоронение святого. Сүргінлік құрбанларына бағышланған абидеде аля да ресмейлештірмеген қала. Оның янында есе орта асырларға айет мезарлық бар. Енді бұл ерде алимлер ве археологлар çalışacaklar. Территорияны темелден бұйық диққатнен огренмек керек. Выехать на место археологам, провести визуальный осмотр, посмотреть, есть ли здесь в районе памятника какие-то другие остатки, артефакты, да, то есть посмотреть подъемный материал, определить границы. Ерлі сәкенлер бұл тарихи объектлерні қорчаламаға планлаштыралар. Видеокамералар ве қаравулжылық тешкілетмеген ниетленелер абиде ерлешкен дамарта шымдалек муниципаль мулкиетте бұлына. Сейчас определили шаги. И я думаю, что к концу января месяца у нас будет отведенный земельный участок уже со статусом необходимым с видом разрешенного использования историко-культурное наследие. Это мы все сделаем. Қырымда бізім күнлерімізге же сақланып қалған азизлер чоқ дегіл. Невбеттеки басамақ қалған 126 азиз ерлеріні ресмейлештірмектір. Султанис Такаева, Виталий Голубев, Миллеты Чун, Алушта. Келечек сене Сақ шерінде ратланув-да зияде оңайтлы олайжақ тұған Ашголы етрафында ялы кенары құрылығы девам етмекте. Esas işler yekünлеят айында азыр қысымлар да бар. Аман-аман 4 елға созылған құрыжылық қақында Сабина Дениваның левхасы. Саба саат 8. Максус техника ве хурджил халетлерінің давушлары ешітіле. Демек ялы кенарының құрылығы толу шекілді алып барыла. Сывуқ аваға ве күшлю елге бақмадан ишлер тоқтатылмай. На данный момент мы на 4-м участке. Подходит к концу. У нас декоративные стены. Ведется посадка озеленения полностью всех участков. Беш қысымда алып барылған ишлердің азырлық дәрежесі чешет. Екі объект енді. Екінленуге яқын. Ешіл зоналары яратыла, пляжға алып барылған yollar. Күнеш ваналары үшін ағачтан ясалған мақсус мейдан бар. Яны ялы кенарының ұзынлығы яқын 3 километрінің тешкіл еті. Шыдыр ваналарға да диқат айырылды. Олардың сайысы мұнда 7 дәне. Епысы фарқлы. Бұл мехязлы лехінің амелге кечерөвіне бюджеттен федераль мақсадлы программа бойынша 700 миллион рубле айырылды. Құрыжылық тап 3 ел велсі башланды. Аматыш қызметші ось вазифесіні бежеріп оламады. Кечкен сене ишлерге яны құрыжылар янаштылар. Строительство должно было закончиться в декабре следующего года. Но подрядчики идут с опережением графика и, скорее всего, сдадут в первом квартале следующего года. Шымды құрыжылар ялы кенарының четлерінден габаритлері аз олған электрик нақлет толдырывы үшін ноқталар яратталар. Бұл самокат ве гироскутер кебелер. Бұндан қайры бала мейданлары, санитар ведушка биналары олған павильонлар ерлештіріле. Енді тышқы еріқланув да чекілді. Ялы кенарына биден имканлары сынырлы олған адамларды құймет кесерлер. Олар үшін мұнда пандус ве тұтқычылар бар. Это озеро рассчитано, что люди в санаториях принимают определенные процедуры, но все равно менталитет, привычка, что много лет мы сюда ходили, спускались, и мы с заказчиком пошли навстречу, и вот эту пляжную зону людям сделали. Енді келечек сене шердің сәкенлері ве мусафирлері ялы кенарының онайтлығына қымет кесе білежеклер. Сабина Дениева, Дмитрий Низовой, Миллеты Чун, Сақ шәрі. Грыз қасабасында энергия деп атанған бала генчлерінің ижат меркезі спортив донатма ве туристик алетлеріні әлде еттілер. Бұл тәсіл адлы милли лейханың бір баланың мувафақияты деген регионал лейха черчевесінде мүмкін алды. Программаның esas мақсады қошма тәсілінің кефиетіні ве емгілікнен әлде етілігі ексілмек. Емде балалар тарафлара инкишаф етмелері үшін шарайт яратмақтар. Секции по дзюдо занимается на сегодняшний день 60 уже ребят после уроков, а в секции туристическо-краеведческой 51 ребенок. Что получено? Это и палатки, это и спальные мешки, это и специальные установки, и веревки, и каски. Утызмашна веледен зияде құртары жақ Меджет авалиманда шартлы яңғыны сөндірділер. Талим сценарий бойынша тұташып геже яна терминалының түкенларından бірісіне yüz берді. Үшінші қатта көшілі түтев башлады. Яңғын башқа аудаларға да кечмесі мүмкін еді, ләкин бұна кедер етіп етіштірділер. Құртыржыларының тақымлары ярдымға тез етіп келділер, яңғын вақытында сөндірілді. Была проведена эвакуация с территории помещения аэропорта. Также оказана медицинская помощь пострадавшим. Легенда учений
достигнуто. Поставленные цели и задачи выполнены. Бүгін Құрман районының 12 көйінде лаванда құшағы адлы лейха әмелге кечірірі черчевесінде 6000 лаванды фидесі сачылды. Лейха эфир яғлы саны ғайырдан тіклемектен ғайры ярмаданын көйлерінде ве эсас магистраллерінде чоқча ешілік олмасына доғыртыла. Мевзуны Гүзел Мамбетова девам ете. 2 сантиметра выше корешочка закрываешь. И делаем вот так вот луночку для того, чтобы уже по скриптум пошел полив. Лаванда сачылывының технологиясы сады. Людмила Петрова үш күніне бақмадан морт үслі мұджазыны сачмаға ярдымға келді. Бұл тарла әм ерлі сакинлеріні, әмді мұсафірлеріні желп еткен ер олacak. Мында 2000 лаванда фидесі отыртылacak. Прежде чем заниматься высадкой, мы поехали, получили саму лаванду. Там же проконсультировались, как правильно делать высадку. Лаванданы сачмақтан эвел топрақны яқшы етіп азырлайлар. Эфир яғлы осымлық үшін мынла тамчынен суваров чекілежек. Была вспашка, потом культивация. Сегодня утром буквально приезжал культиватор, мы выравнивали. Сейчас немножко, видите, вручную дочищаем. Лаванда фиделеріні Крымның эфир яғлы ilmi истисал ассоциациясы тақдым етті. Бұл енді лаванда құшағы адлы лейха амелге кечірілівінің үшінші басамағы. Здесь высаживаются саженцы лаванды узколистной. Это крымская лаванда селекции, крымской же селекции. Это социальная часть проекта, где у социальных объектов высаживается лаванда. Основная часть проекта – это возрождение эфиромасличного направления, той гордости Крыма, которая была и должна и будет в Крыму. Лейха амелге кечіріліві эфиранос сасына девлет қол тұтқаны себебінден мүмкін олды. Бустине лаванда, гүл, шалфе, вебу кібі өсімліклеріні асыраған ходжалықлар девлеттен 25 миллион рублей елді еттелер. Будет заложено около 130 гектар новых лавандовых насаждений. Вообще сегодня на территории Республики Крым порядка 1000 гектар лавандных насаждений уже есть. Это направление действительно мы считаем очень перспективным. Умумен Курман районының 12 көйінде бүгінге аман-аман 6000 лаванда фидесі сачылды. Лаванда құшағы адлы лейха жымхуриетімізді қоқылы өсімліклер истисалыны арттырмақтан ғайры көйлеріні ве ярымаданын эсас автомобиль магистраллеріні ярыштырмақ керек. Гүзел Мамбетова, Алим Сейдалиев, Миллет үшін Курман районы. Бүгін қалқара сақатлар көне бұкынны 10 тешкілятның генерал ассамблеясы 1992 сене таздықлаған еді дүнияда 1 миллиард адамның сықытлығы бар өседі. Бұл аман-аман 12 миллион кышы. Бүгін бөлі инсанларының меселелеріне диққатымызны желп етмеге ве оларға жыматның мұнасибетіні денештірмеге дәвет ете. Башқалардан айрылған адамларының сынырсыз имканлары ақында Леноза Борсейтованың левқасы. За 4 года в этом году красота. Шевкет Алиевнің көзлерінде атеш яна. Обойық Хуваншин өзі асырахан мейваларны көстері. Екінші группа сағаты 15 елевелсі фикірдішлеріні топлады ве жемат тешкілятыны яратты. Бөлі етіп беден имканлары сынырлы олған адамлар бірлештірелер ве чалышып башладылар. Другой компьютер, третий говорит, я финансово вложу. Четвертый там саженцы найдет. Вот таким методом мы объединяемся. Шекер хасталығы, бронхиалы астма, юрек етішмемезлігі. Емек север адам үшін бір шей кедер етмеш. Шевкет аға 1,5 гектар топрақ алып, мейва сачып башлады. Бұл сене 8 айва терегінден 1 тонна мейва жейді. Бұндан ғайры оның қожалығында 30 инжир ве 1000 юзум терегі өсе. Начали давать урожай за 10-15 килограмм с куста. Ну пока. В этом году что заморозки были. Шевкет аға татлы пішірілуінен де оғырашайынды 300 банк азыр. Илеріде епісі идарелерге мұражат атып кереклі весіқаларны әлді етмек ве мақсулат сатылуыны доғырламақ ниеті бар. Ағыр олса білі рухтан түшмей, ве ози бретінен епісі сынырлар тек бізім мейімізде олғаныны таздықлай. Вокруг пару раз и завязываем крепко. Халқара сақатлар күні Қырым этнография музейі коррекцион мектептің талебелері үшін мастер-класс кечірді. Балалар әллерінен кеттен еп ве памуқ алып, хиджат әлеміне далдылар. Ожаның реберлігінде өз еллерінен ойынжақ тіктілер. Рухиятчылар айтқанларына көре текежилік инсанның рухи алына мұзбет тесір ете. Ойынжақ яратқан вақыт адамыны өзінен қияслай ве тынчлана. И уголок загибаем пальчиком.
Бу ахыр іште балаларға севімлі тәрбиежісі ярдым ете. Оймогреттер, әмді динлер, тынчландырыр, ярдым ветевсие берер. Тамара Ивановна Буишнин 40 ел ғыраша айта ки бойле хусуси балаларға айыр дихат керек. Стремятся быть обыкновенными, но у них не всегда получается. И поэтому, конечно, чем больше внимания им уделяешь, тем больше они реагируют на ласку, на улыбку. Бүтін мастер-класс девамында балалар әм ижадкарлығына әмде сабырлы олғаныны көстерелер. Мутихассисларының фікірінше бойле тәдбірлер. Башқаларından айырылған инсанлар өзлеріні көстермесі ве ифаде етмесі үшін пек яқшы мейдандыр. Делал зайца. Ну, правда, как сказать, я сделал. Половину работы учить и другую половину я. Имканлары сынырлы олған адамларының күчу сынырсыз. Олар бізлернен ян-янаша яшайлар. Олар біз кібі ағырты дуялар, севгі ве оқшавны севелер. Кемереде есе хорафатларға қаршы тұрмақ ве сәддеже бақтлы олмақ үшін сынырсыз ираде күчлеріні көстерелер. София Шукурова, Ленуза Бурсеитова, Максим Голубев, Миллет үшін. Ратлық күнлері Милет телеканалында Қырымның эссас малюмат программасы жұма ертесі ве базар күнлері саат 17:30-та Айша Шулакова нетижелерілі адлы программамызны қачырманас. Миллиард рублелік объект. Мы вернули 200 миллионов аванса. Ахмеджетте Хохлалар театрыны не вақыт құрып бітірежеклер. Эршей Қырым сакилері үшін яна объектлер құрылмасына да 200 миллиардтан зияде рубле. Порядка 270 объектов уже завершено и порядка 280 объектов сейчас находятся в активной стадии реализации. Федераль мақсадлы программа амелге кечірілуі ақында Қырымның құручылық ве мемарлық везірі Михаил Храмов тариф әте. Пандемия дәвірінде елбаш. Отсутствие новогодней ночи и корпоративных мероприятий – это 50% всей декабрьской выручки. Қырым бизнесі яны сынырланувларны насыл енежек. Шымдaki дақаға бұл хаберлерінің епседі келедек айнымызны қачырманыз.